Сәлемдесу аяқталды. Келесі сайысымыз әзіл бәйге. Командалар ортаға. Қазақстан КВН одағынан Қазақша КВН жайдарман сайыстарына қолдау көрсеткен үшін Қазақстан Республикасы Президентінің жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңеске, Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі жастар саясаты департаментіне алғысымызды айтамыз. Сәлемдесу жоғары ұпай 5, күлкі терапиясы Қарағанды. 4, 5, 5. 4.10-4 ұпай. Шучу. 3, 4, 4, 3, 4. 3.10-6 ұпай. Сырдария құрамасы Жетісай. 3, 4, 4, 4, 5. Толық 4 ұпай. Сағыз Атырау. 4, 5, 5, 5, 5. 4.10-8 ұпай. Және Жасынар Алматы. 5, 5, 4, 4. Және Олжас. 5. 4.10-6 ұпай. Әзіл бәйге. Бастайтын Сырдария. Девальвация кезінде Жетісай қаласында мақта көтерілген де жоқ, түскен де жоқ. Себебі ол жеп-жеңіл. Жасынар. Қазақ қырғыз бір туған деген мәтелді соңғы кездер Қазақстан эстрада жұлдыздар көп қолданып жүр. Сағыз. 24 сағат бойы жасайтын дүкенің кілтейтін кілт болмайды екен. Шучу. Шу. Қорқпа. Жейді мұна бір күні. Негізі менің салмағым жеңіл, сүйегім ауыр дейтін қыздар сүйектерімді қайтып өлшеп жүрсіндер. Қарағанды. Тек қана біздің Қарағандыда тоқта деген жол белгісінен кейін айттым ғой саған батып кетесің деген белгі тұрады. Екінші айналым. Сырдария. Сауатсыз ба? Қатты ашуланған бір оқ мылтықтан атылып шығып қайсың ол депті. Жасынар. Классикалық үлгіде киінетін жираф тойға 40 бабочка тағып алды. Сағыз. Жасыл ел бағдарламасы бойынша отырғызған тартыларды қамат аятаның түйесі жеп қойып жазаға тартылды. Есесіне 12 отбасы азық-түлік бағдарламасы бойынша етке қарық болды. Шу. Бүкіл Қазақстанды аралап концерт беріп жүрген Қайрат Нұртас біздің Шуға ғана концерт берген жоқ. Енді анасы рұқсат бермеген шығар. Күлкі терапиясы. Қазақ тіліне бас ауырмай жүрген қазақтың бір кесе шай ішпесе бас ауыратына таң қалам. Үшінші айналым. Қабағынан үнемі қар жауатын бір баланың мына жері көктайғақ. Жасынар. Қайрат Нұртасқа қатты еліктейтін тоғын сынып оқушы әнші болам десе, анасы продюсер болмайым дейді екен. Сағыз. Ауылда 100 мектеп, 100 аурухана бағдарламасы мен ғимарат саламызды естіген бір ағамыз ауылдағы. Бәрін шығыртын айласындар ә, біреуіне жылқамайық депті. Шу. Біздің шуда экспо болмаса да қонақтар өте көп біледі. Қарағанды. Қазақстан футбол құрамасының тепкен добында арман жоқ, мақсат жоқ, бағыт жоқ, бет алды. Келесі айналым. Көңілі бос адамдардың болтын қысу керек. Жасынар. Бір қаны өте аз бала өтірік айтқанда қызармайды екен. Сағыз. Әлемдегі ең биік таудың шыңы бұлттың арасына кіріп кетіп депті.
шу. Барлық қалалардағы президенттер саябағы президентке қарағанда көп нәрсе көреді екен. Терапиясы. Тек қана қазақтың балалары үшке бөлінеді. Шалдың баласы, көршінің баласы, иттің баласы. Соңғы айдал. Жетсай. Жұмыртқаның ішіндегі балапандар сыртта жүрген шөжектерге бірлік салдырта деген. Жасынар. Жасыл ел бағдарламасында жұмыс істейтін жастар жазда қандай футбол киемін деп уайымдамайды екен. Сағыз. Қытайдың перзентханасында жұмыс жасайтын бір апамыз Қазақстанға көшіп келіп, Қазақстандағы перзентханаға жұмысқа кірді. Сөйтіп айтады дейді, «Туысым, бітірдім жұмыс жоқ» деп айтады дейді. Тек қана шудың жігіттері қыздарына гүл сыйламайды екен. Оған қыздарымыз да ренжімейді. Себебі алдыңғы жылы бір жігіт қызына гүл сыйлаймын деп екі жылға бас бостандығынан айырылып кетті. Және Қарағанды. Кеш жарық. Қазақтың екі ғалымы көре алмаушылық емдейтін дәрі ойлап тауыпты. Енді сол дәріні өзара бөлісе алмай бірінің үстіне бірі арыз жазып жүр екен. Рахмет. Осымен әзіл бәйгеміз аяқталды. Командалар келесі сайысқа дайындала беруге рұқсат. Қазақстан КВН одағы атынан Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатына алғысымыз айтамыз. Биылғы жылғы жоғары лига сайыстары осы Жас Отан жастар қанатының қолдауымен өтіп жатыр. Сонымен әзіл бәйге жоғары бал 3 ұпай. Сырдария құрамасы 2-3-3-2-2-2.4 ұпай. Жасынар Алматы 3-2-2-2-2-2.2 ұпай. Сағыз Атырау облысы 2-3-3-2-3-2.6 ұпай. Шучу Шу 2-2-2-1-2-1.8 ұпай. Және күлкі терапиясы Қарағанда 3-3-2-3-3-2.8 ұпай.